Қазақстандық бизнес отандық киноға қолдау көрсетеді. Кинопар, Кинеплексис компаниялары тобымен Қазақфильм киностудиясы ынтымақтастық және өзара серіктестік туралы меморандумға қол қойды. Келісім аясында бірлескен кино жобалар қолға алынбақ. Қыз Жібектің ремейкін түсіру жоспарланып отыр. Сондай-ақ бұрын Қазақфильмде түсірілген және прокатқа шықпаған фильмдер кинотеатрларда тұрақты түрде көрсетілмек. Орталық Азиядағы ең ірі кинотеатрлар желісімен еліміздің бас киностудиясы арасындағы серіктестік жемісті болады, дейді тараптар. Ең бастысы әрине жаңа киножобаларды бірлесіп қолға алу. Ол үшін Кинопарк Кинеплекс Сеатрс базасындағы Тайгер Фильмс продюсерлік компаниясы енді Қазақфильмнің түсіру павильондарын, құрал жабдықтары мен көркем материалдарын қолданады. Алда бірнеше жоба бірге түсіруге шештік. Оның үстінде тарихи жобалар да бар. Мысалға Еңлік Кебек деген, Қыз Жібек деген қайтадан түсіру жобасы бар. Қазір Сказа Розовым Зайцы дейді, ол енді коммерциялық жоба, оны осы көктемде түсірілім бастап кетеміз. Жылдың аяғына көрсетілімге қойып отырмыз. Қазақфильм киностудиясы түсірген, алайда сөреде қалып қойған фильмдер енді көрерменге қолжетімді болмақ. Кинопарк Кинеплекс компаниясы отандық картиналардың жарнамасын жасап, өз экрандарында көрсетеді. Бұл енді біздің болашақтағы жұмыстарымыздың ережесі деп білем. Өйткені біз Қазақфильм өзіміздің туындыларымызды көбіне көрерменге жеткізбейміз. Өйткені ондай мүмкіндік жоқ. Ал кинопаркта ондай мүмкіндік бар. Ол біз үшін үлкен мүмкіндік. Қазақстанда кинематографияны дамытуды мақсат еткен ұзақ мерзімді серіктестік аясында биыл халықаралық кинофестивальдер мен кино саласының мамандарының басын қосатын үлкен кинобал ұйымдастырылмақ. Гүлжан Көленқызы, Зәбен Нарымбаев, 24 кезет, Алматыдан.